Hello for everyone, барлықтарыңызға сәлем. Today's our lesson is about body parts. Бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы дене мүшелері туралы болмақ. First of all, let's to watch the video. Ең алдымен сабағымыз жайлы видеоны тамашалайық. English Sing Sing. Body. This is my body. This is my body. Huh? Let's listen and move your body. Are you ready? Okay, I'm ready. Touch your head. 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 Grab your hair. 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 Touch your ears. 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 Touch your eyes. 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 Touch your nose. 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 Open your mouth. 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 Open more. Okay, very good. And also we have legs and hands. Тамаша балалар, мен сендерді осы дене мүшелерін естеріне түсірдіңдер деп ойлаймын. So, let's to do some exercise. Please open your pupils book at page 6. Pupils book-ты 6-шы бетті ашып көрейік. And here you can see the exercise 5. There I we can see also 8 picture of body parts. Бұл жерде бізге 8 дене мүшелерін туралы сурет берілген. Your task is to listen, point and repeat, then number. Сенің тапсырмаң тыңдау, қайталап және сандармен белгілеп шық дейді. Бұл жерде сендерге 8 дене мүшелері туралы сурет берілген және балалар бұл жерде олардың жазылуы берілген. Бірінші мысал, hair деген сөзде қасына екі санын жазып қойыпты. Неге? Себебі hair деген бізде не еді? Иә, ол бізде шаш. Шаштар бізде қай сандар тұрды екен? Ол бізде екі деген сандағы суретте тұр. Демек, қазір мен бұл сөздерді оқимын, сен мұқият тыңда. Одан кейін осы суреттердің ішінен ол сөзді тауып, оны бұл жердегі сөздердің сәйкестендіріп, санын қойып шығуым керек. So, let's start. Hands. Mouth. Eyes. Head. Nose. Ears and legs. Very good. Барлықтарың дұрыс жауап бердіңдер деп ойлаймын. Next, exercise 6. Алтыншы тапсырма. Here we can see the picture of cat. Бұл жерде біз мысықтың суретін көріп тұрмыз, және де бірнеше стрелкаларды көріп тұрмыз. Демек, бұл тапсырмада біз мысықтың дене мүшесін жазып шығуымыз керек. The first is example. Бірінші бізде мысал берілген. Мына стрелкаға қарасақ, мысықтың басын көрсетіп тұр, бас деген бізде ағылшынша қалай болушы еді? Head. Бұл жердегі сөзге қарандар балалар. Мұқият қарасақ, әріптердің орны ауысқан. Сендер осы әріптерді дұрыс қойып, оны жазбаша жазуларын керек. Бұл тапсырма жазбаша. Ол үшін дәптерімізді ашамыз. Please open your copybooks and write down today's date. Today is the 7th of September. Дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазамыз. Бүгін 42-тің 7-сі. And exercise 6. Number 1, head. Алтыншы тапсырма. Біріншісі бізде бас болған, ағылшынша head. Екіншісі бізде не болды? Тауып, екіншісін жазамыз, үшіншісін, төртті, бес, алты. Барлығын өстіп жазып шығамыз.
Okay. If you have finished, let's to continue. Аяқтап болсақ, сабақты жалғастырайық. Have got or has got. Бүгінгі біздің сабақтағы негізгі оқытылатын ереже have got және has got. Ол деген не екен? Қазір соны қарап көрейік. Have got және has got. Ағылшын тілінде, сөйлемдерде have немесе have got деген сөз бізде өте жиі кездеседі. Бұл екі сөздің де мағынасы бір, яғни менде немесе басқа біреуде бір нәрсенің бар болуы, яғни орысша айтқан кезде иметь деген мағынаны білдіреді. Have деген сөзді біз тура аудармасын айтатын болсақ, ол бар болу, орысша айтқанда иметь. Яғни бізде қазақ сөзінде келген кейбір сөйлемдерде аударсақ, сөздің мағынасына байланысты, ол яғни менде бар деген мағынаны білдіреді көбінде. Мысалы, I have a car. Менде көлік бар. You have a car. Сенде көлік бар. Anar has a car. Анарда көлік бар. Яғни бұл жерде біз have-ті көріп тұрмыз, иә? Келесі астында қара. I have got a car. Менде көлік бар. You have got a car. Сенде көлік бар. Anar has got a car. Анарда көлік бар. Бұл жердегі қандай ерекшелік көріп тұрмыз? Яғни have және have got. Екеуі де кездессе де, екеуінің де сөйлемдердің мағынасы бір болып қалады. Тек сөздерде got деген сөз қосылады. Сонда бұл have және have got екеуінің де мағынасы бір екен. Және балалар, бұл жерде бір ерекшелік. Анарда көлік бар деген сөйлемді қара. Екеуінде де has және has got қызылмен боялып тұр. Мен бұны әдейі істедім, себебі біз басқа сөздерде have got дегенді қолдансақ, anar деген сөйлемде has дегенді қолдандық. Неге? Қазір оған жауапты көреміз. Ағылшын тілінде мен, сен, ол дегендер бір-бірінен қатты ерекшеленеді. Яғни бұл жерде суретте көріп тұрсақ, бірінші I мен, мен, you сен, they олар, яғни көпше түрде адамдарды айтқан кезде, we біз, яғни ортақ бір адамдарды айтқан кезде we деген сөзді қолданамыз. Енді астына қара, бұл жерде he ол, яғни біз ұл баланы айтатын болсақ ағылшын тілінде he деген сөзді қолданамыз. She ол, яғни қыз балаға арналған. Қыз балаға ол деп айтқымыз келсе, біз she деп айтамыз. Келесі, it, ол. Бұл заттар немесе жан-жануарларға арналған да қолданылады. Біз мысалы, күшікті айтқымыз келсе, ол деп, біз оған it деген сөзді қолданамыз. Сонымен, I, you, they, we, he, she, it. Бұл жердегі үстіндегі сөйлемдер тек have got пен қолданады. Мысалы, I have got a car. Менде көлік бар. You have got a car. Сенде көлік бар. They have got a car. Оларда көлік бар. Және we have got a car. Бізде көлік бар. Шатаспаймыз. Осы төрт сөз тек have got пен қолданады. Ал астындағы үш сөз has got пен қолданады. Мысалы, he has got a car. Онда, яғни ол балада көлік бар. She has got a car. Ода қыз балада көлік бар. Иә? Және де бұл жерде бір ерекшелік. Мысалы, біз he демейіз, ол баланың атын айтқымыз келсе, мысалы, мына баланың аты Арман болса, Арман has got a car деп өзгертеміз. Яғни сөйлемнің мағынасы өзгермейді, тек he деген орнына баланың атын қойсақ болады. Енді осы екі сөздің ерекшелігін түсіндіңдер деп ойлаймын. So, please open your copybooks and write down these new words. Енді осы жаңа сөздерді дәптерлеріне жазып алыңдар. Жаңағы мен, сен, олар, біз және үш адамға арналған ол деген сөздердің ерекшелігін жазып алыңдар. Бұл жерде қызылмен боялған олардың оқылуы. Мысалы, I, жақшаның ішінде,
Егер саған бұл сөздерді оқу қиынға түсетін болса, өзіне жазып алсаң болады дәптеріне. You, they, we, he, she, it. Okay, if you have finished, let's to continue. Егер аяқтап болсаң, сабақты жалғастырайық. Exercise 7. Complete. Use have got or has got. Жетінші тапсырмада бізде жаңағы жақын өткен тапсырмамен байланысты жаттығу берілген, яғни have got және has got-қа байланысты. Бұл жерде сендерге не дейді? Сендерге сөйлемдерді have got немесе has got-ты қолдану арқылы толықтыр дейді. The first is example. Біріншісі сендерге мысал. We have got green eyes. We деген қалай аударылушы еді? Біз деп аударылады. Яғни бұл сөздің аудармасы біздің көзіміз жасыл дейді. Немесе бізде жасыл көздер бар. Бұл жерде have got деген сөзді алатын болсақ, бізде бар деген мағынаны білдіріп тұр. Сонда біздің көзіміз жасыл, немесе біздің көздер жасыл көздер бар деген мағынада. Енді сендер балалар қалған 2-ден бастап алдыға дейінгі сөйлемді тура осылай have got немесе has got екеуінің біреуін қойып, бұл жерге жазып шығуларың қажет. Бұл жазбаша тапсырма, және де бір ерекшелік бұл 7-ші тапсырманың қасында тұрған study spot-қа қарайық. Ағылшын тілінде кейбір кітапта сөздер қысқартылып келеді. Яғни бүгінгі өткен has got пен have got қысқартылып келуі мүмкін. Бұл жерде сендерге олар қысқартылғанда қалай қысқартылатыны айтылған. Мысалы, I have got өзгертіледі I've got болып. She has got, she's got. We have got, we've got. Яғни қалған сөздерде осылай өзгерледі. Бұл жерде қызылмен бейнеленген сөздерден сендер көре аласыңдар. Мысалы, I have got дегендегі we деген сөз соңғысы I've got. Яғни бұл жерде қалды а. Мына сөздер түсіп қалды. Got деген түсіп. Бірге мына жерге ауысып келді. Сонда I have got, I've got деп өзгереді. Келесі she has got дегендегі s әрпі ауысып she's got деп өзгерді. We have got дегендегі we және e әрпі ауысып we've got деп өзгерді. Енді келесі сабақтарда кітапта осындай сөздерді көріп қалсаңдар балалар, сендер олардың оқылуын білетін боласыңдар. Енді 7-ші тапсырмаға көшейік. Бұл бізде жазбаша тапсырма болатын. Дәптерімізге көшіріп жазамыз. Exercise 7, number 1, we have got green eyes. Біздің көзіміз жасыл. Енді келесілерін осылай have got немесе has got қойып көшіріп шығайық. Okay, if you have finished, I want to say you. Thank you. Яғни сені құттықтаймын, егер аяқтап болсаң, себебі біздің сабағымыз аяқталды. Goodbye and good luck.